Тәуелсіздік алғанға дейін елімізде бар жоғы 68 мешіт болыпты. Бүгінде елімізде 3000-ға тарта алла үйі бар. Ең асыл құндылықтарымыздың үштен бірі осы күнгейлік аймақтың еншісінде. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайын. Біз берекесі тасы бұрысы молайған Сарағаш өлкесіндеміз. Мұнда 10000 адамға лайықталған мешіт пен Сатыбалды Әбішұлы атына берілген ислам орталығы ашылып отыр. Бұл қалың көпшіліктің көптен күткен қуанышы болатын. Түркістан облысының Сарағаш ауданы руханият саласында өзіндік орны бар мекен. Дін мамандарын дайындауда осы өңір жылдан жылға алға басып келеді. Аймақта 735 құлшылық үйі бар. Құрылысы 2 жыл бұрын басталған зәулім мешіт пен білім орталығы шығыс үлгісінде салынған. Қос мұнаралы 4 қабатты мешіт белгілі меценат Қайрат Сатыбалдының демеушілігімен бой көтерді. Құран аятымен ашылған шарада бас мүфти адам өмірінде мешіттің алар орны туралы насихат айтты. Адамзатқа тек ізгілікті ғана қалаған жандар мешіттер салады дейді. Бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай бірлікпен ынтымақта келе жатқан халық осындай ерлік егемендіктің, азаттықтың, тәуелсіздіктің арқасында тойлап жатырмыз. Осы жерде 1000-нан астам шәкірт оқиды. Осы жерден оқыған азаматтар еліміздің түкпір-түкпірінде имандылыққа, ізгілікке, жақсылыққа шақырып, дін жолында қызмет етіп жатыр. Орталық Азиядағы үлкен мешіттердің қатарына жататын Алла үйі көз сүйсініп көңіл тоятындай дәрежеде салынған. Ашылуына жер-жерден 10000-ға жуық халық жиналды. Мәртебелі меймандар арасында бауырлас ел, Түркия президентінің ұлы Билал Ердоған, Шешенстан мемлекет басшысының кеңесшісі мен Қырғызстан, Өзбекстан республикаларының бас мүфтилері, дін қайраткерлері бар. Игі шараға қатысқан қонақтар Түркия президенті мен Шешенстан президентінің сәлемін жеткізсе, Қырғызстан мүфтиі: «Бүгін жер мен көкте ұлы мейрам. Алла Тағала қуаныштарыңызды еселесін. Қырғыз халқы сіздердің қуаныштарыңызға ортақ» деді. Бүткіл ғаламда қайсыл жерде мешіт құрылмасын, ошол жердегі елге береке үшін, адам баласына хидаят үшін Алла Тағала мұшы мешіттерді құрған. Бүгін мен Аллаға ант ішіп айта аламын. Қазақстанда Сарағашта елі майрам емес, асманда дағы майрам бор отар. Әткені періштелердің сүйінгөрі, қуанычы, Аллахым берекесі, Аллахымдың өзін разычылығы біз елестете алуай ұстығандар. Орта Азия елдерінің ынтымақтығына, бірімдігіне, достығына салым қошқан мешіттердің бірі. Анан қалса, мына Өзбекстан шекарасына жақын екен, бұл жерден адамдардың келіп кетіп тұрушы, азырда мына біз араласып жүріп көріп атқандығыбыз, бұл келешегіміз, Құдайым бұйырса. Мына ата бабаларыбыз қандай бір туған, қырғыз, қазақ бір туған, мына өзбек, бұл жақта түркмендер, бұл жақта тәжиктер, Орта Азия елі қандай бірімдікте, ынтымақта, жақсылықта жасап келген болсақ, мына ошол қайыра жанданып, ошондой биримдигибиз, ошондой урматыбыз, ошондой сыйыбыз мына жанданып, кайра чекараларыбыз ачылып, бири бирибизге оңой каттоо болуп аткандын бардыгы келечегибиз бул, Кудайым буйурса. Келген қонағына астындағы атын түсіп беретін қазақ эмеспиз бе? Жамаға четелден келген қонақтарға құрмет көрсетіп, ерекше ілтипатын білдірді. Ал құлшылық үйі мен ислам орталығына демеушілік жасаған азаматқа бас мүфти разышылығын білдіріп, иығына шапан жапты. Мен енді жұмысты бастадым. Бізден не жомарттық, ал енді бұл мешітті жамағатқа толтыру, дін тарату осы ағайындардың қолында. Сол себептен осы мешітті аманат ретінде осы әулетке мен тапсырдым. Мешіттің кілті аманат, қабылдадыңдар ма? Аманат қабылдадық. Аманатты қабылдадық. Аллаху акбар. Аллаға шүкір, абыроймен осы мешітті бітірдік, құтты болсын деп сіздерге де айтқым келеді. Мұсылманды мұсылманға жақындататын тек ислам. Сол намазда, оразада, бес парызда бірге болайық. Бұл дүниенің жақсылығын көріп, жұмақта бірге болайық, ағайын. Аллаху акбар. Қазағымыз, Қазақстанымыз жасасын. Рахмет. Амин. Аумағы 7 гектарға жуық жерді алып жатқан мешіт үйінің құрылысы 2017 жылы басталған. Орталықтың салынуына Смановтар әулеті ұйытқы болыпты. Қайрат Сатыбалды сағаннан кейін мына 2 жылда біттік. Ниет осы еді ғой енді. Сол ниетіме байланысты Қайрат Сатыбалды осының бәрін миллион-миллиондаған ақшаға жұмсап салды, алхамдулилла. Қанша-қанша халықтарды қарасты. Бұда діннің барлық саласы болады. Құран,
араб тілі, медресе, қарихана, мешіт бәрішінде болады. Бұл жерде 20 мың адам оқытамыз деген мақсатымыз бар. Сонда біздің Қазақстанның балалары шетелге бармайды, шетелдің балалары бізге келеді. Бұл контрол үшін, бір жобаға салу үшін, ұстаз біреу болғаннан кейін, кітап біреу болғаннан кейін, оқу біреу болғаннан кейін ел бөлінбейді. Елдің ынтымағы үшін өте зәрлі деп осындай бір үлкен шараны бастадым, соған қол ұрдым. Бұл біткен жоқ әлі. Бұл әзір 20 мың, одан кейін 80 мың, 100 мың әлемге белгілі Асқар Шәріп сияқты үлкен бір білім орталықтарымыз деген үмітім бар. Біздің Сарыағаш медресесінен бүкіл Қазақстанға қызмет қылып жатқан имамдардың 70% құрап жатқан имамдар шығарған болатын. Иманды адам тек қана имам болу шарт емес. Иманды адам кәсіпкер болсын, ел басқарсын, диқаншылық жасасын, сауда жасасын, бірақ имандылығымен елге үлгі болады. Елдің берекесіне кіруіне міндетті түрде себеп болады. Алла нәсіп етсе, мына біздің аға апаларымызбен бүкіл ұстаздарымызға Алла разы болсын айтамыз. Келешек ұрпаққа жақсы өнеге қалдырып отыр. Осындай керемет ғимараттар, Құдай сүйетін ғимараттар еліміздің әр орталықтарында, облыс орталықтарында, аудан орталықтарында да көбейсе екен деген Алладан сұрайтынымыз бар. Руханият ордасының лентасын бас мүфти Серікбай Ораз бен мешіттің бой көтеруіне себепші болғандар кесті. Жиналған жамағат ішке енген соң бас мүфти жұма хұтпасын оқыды. Кейін ел жұрт намазға тұрып сәждеге бас қойды. Ислам құндылықтарын озық үлгідегі дәстүрімізден бөліп жармайтын түлектер бұйырса дініміздің өркендеуі жолында қызмет етеді. Бұл орталықтың ашылуын өте асыға күттік, және де көптеген осы шәкірттердің арасында, және де осы медресе шәкірттері барып көп көмекке келдік, және көп бесінен кейін осы жұмысқа осы көбірек атсалыстық, және де осы орталығымыздың ашылғанына өте қатты қуаныштымыз. Қазақстан Республикамызда осындай ислам орталықтар көп-көп ашылуына Аллах Тағала өзі көп шарапатын тигізсін, және де осы ислам орталығымызға келіңіздер, көріңіздер. Жаңа мешіттің ең басты ерекшелігі биіктігі 63 метр болатын мұнаралар алыстан мен мұндалап, ағайынның көкейінде мақтаныш ұялатқандай. Имандылығы үйі жастарды ізеттілікке тәрбиелеп, аққараны ажыратуға сеп болмақ. Уақытымызды қызықты өткіземіз, біз енді уақытымыз одан сайын көбейіп, мешітте өткізетін болды. Алдын ана жақта мешітте өткізетін екі уақытымызды. Кемінде спорт залы бар. Бұл жерде біз шамнан кейін, асырдан кейін күрес, шамнан кейін бокс үйірмелері бар, сол жақта өткізетін екі. Осын бесінен кейін кітапхана, жатақханада енді 300 бала бар, зерікпейсің. Иншалла осылай арғай көркейе беріп, қалашық болуын, осыдан басқа қалаларда да осындай ислам орталықта ашылуын нәсіп етсін. Барша момын мұсылмандарға жәрдем беріп отқан, барша момын мұсылмандарға Алла субхана тағала өмірлеріне береке берсін. Иншалла бұл жаңағы Абсаттар ұстазының армандап кеткен мешітте медресесі еді. Иншалла сол кісінің арқасындағы шәкірттері бұны көріп отыр, иншалла. Қазіргі таңда саялы өлкеде 90-нан аса мешіт тіркелген. Мұның барлығы халықты діни құндылықтарды қастерлеуге шақырып, ізгілік пен имандылық жолына шақырмақ. Балалық шағымның тең жартысы осы жерде өтті. Өрік саттық, мына артымызда тұрған өрік бау тұр ғой. Сол жерде, сол өрік бауда біз өрік теріп саттық, алма теріп саттық. Енді бұншалықты өзгереді деп ойламағанбыз. Енді Алланың қалауыға Әбдіжаппар нағашымызға Алла разы болсын дейміз. Енді көзімнің көрген жері ғой, енді соныңқан басқаша болса бұлай елестете алмас едім. Өзімнің өскен жерім болғандықтан қатты қуанып тұрмын. Медреселеріміз осы ислами көп болса екен деп ойлаймыз. Алла тағала осы салып жатқан жаңағы нұры жауып, осы салып жатқан адамдарға Алла разы болып, отбасыларым амандық болып, осы шынымен өте керемет сезімдемін. Өзім осы ашылғанда ниет еткем келіп осы ашылуында болсам деген Аллаға шүкір ниетіме жеттім. Енді бұл енді тек қана Сарыағаш үшін, болмаса оңтүстік үшін, тек Түркістан облысы үшін ғана емес, жалпы қазақ елі үшін өте мақтанатын керемет күшті орталық болып тұр. Енді Смановтар отбасына Алла разы болсын, одан кейін мына бүкіл қазақ еліне осы мешіт салуға, медресені салуға бір кіріпші болса да үлес қосқан барша қазақ еліне рахмет айтамыз. Алла разы болсын біріншіден. Екіншіден енді ол баршаңыз білесіздер ғой, мешіттің салынғаны жақсы, бұл Алланың үйі керемет. Орда енді Алла бұйырса осы жерден жақсы қарилар, хафиздар шығып еліміздің, жеріміздің, дініміздің жақсы өркендеп өсуіне үлес қоссын. Сарыағаш су байлығынан кенде емес, бастауын Қазығұрт тауынан алатын Келес өзені бұл аймақты да нәрлендіріп жатыр. Алла үйінің айналасы сумен қоршалып, жан жағына шырша отырғызылған.
көлде жүзіп жүрген аққула жұрттың назарын еріксіз аударып, су үстінде кербес тербелет. Бұл да ауылдың ажарына ажар, көркіне көрік қосып тұр. Бүткіл Қазақстанды құттықтап осы салтанатқа жиылып атқан азаматтар көп болатыр. Но той-той қаласа берсін, жастарды міне осы білім ордасынан жақсылап білім беріп, Құда қаласа, жаңағы мәдени жағынан байытып, діни жағынан білім беріп, сөйтіп Құда қаласа тәрбиелеп шығаратын мекеменің біреуі болайын деп тұр. Ауа райы да керемет болып тұр. Көріп тұрсыздар, Сарыағаш ауданында өте бір жақсы ауа райы болып тұр. Соған ырзамыз. Той-той боласа берсін, жастар осындай тойда көп бола берсін деп тілейміз. Азаны бар ауыл азбайды дейді халық даналығы. Жергілікті жұрт ашылған Алла үйінің арқасында ұл қызының діни сауаты артатынына қуанады. Ал қариялар ел жұрттың амандығын тілеп, өз мінәжатын жалғастырмақ. Тарихтан алар болсақ тағылымды қашанда Құдай деген елеседі, ал Алланың хақ жолымен жүрсе ғана халықтың айдарынан жел еседі деп келтіреді. Сондықтан Құдай қаласа мына жастарымыз осы исламның хақ жолында жүрсе деп тілейміз. Мына жерде мыңдаған шәкірттер тәрбиеленетінін білеміз. Осыған барлықтарымыз қуаныштымыз. Ислам орталығында келешекте бала оқыту көзделген. Ғимараттың көлемі 14000 шаршы метр. Дұға тілектерімізді қабыл қылатын күндерден қатарында тұрмыз. Сонымен қатар иншалла мына көріп тұрғаныңыздай өздеріңіздің ислам орталығы ашылу үстіндеміз. 600 ұл баланың қарилық ортасы. 600 бала ішінде жаталады. 600 бала сөйерде ебін еркін тамақтанатын жері. 600 баланың жуынып шайнатын орны. Және 600 баланың сөйерде ибадат қылатын және оқиылатын жерінің орны. 600 балаға арналған. Ұзындығы 100 метр, ені 70 метр. Бұл жаңағы мына корпусымызда Құранды жаттататын 600 қари шәкірттерді қабылдаймыз. Солар қари болып, иншалла содан жыл сайын со 600 баланы оқытамыз деп тұрмыз осы жерде. Көпшілік ағайын жаратқаннан нығмет тілеп, игі іске бастамашы болып атсалысқан азаматқа алғыс жаудырумен болды. Ал баталы ердің әрбір ісіне Алла береке берері күмәнсіз. Мұсылмандыққа тәрбиелейтін, адамгершілікке тәрбиелейтін, қанағатқа тәрбиелейтін үлкен мәдени орталық болды ислам орталығы дегеніміз. Мына жастарымыздың мешке келу көбейді. Сол біздің болашағымыз жақсы деген сөз. Болашағымыз жастардың тәрбиесі жақсы деген сөз. Құдай қаласа солардың мынау біздің мемлекетіміздің де біздің Қазақстанымыздың гүлденуі мемлекет болу сол жастардың қолында, сол жастар жасай берсін. Алла бізге жіберген осы ислам діні тек қана жақсылық, татулық, бірлік, бейбітшілік, тәртіптілік және мемлекетке, мемлекеттің басшысына бағыну. Содан кейін ұрпағыңды сол тәртіпке баулу, имандылыққа баулу, адамгершілікке баулу. Міне біздің негізгі исламның қағидасы осы. Ал исламның жолында болған адам, намаз оқыған адам, Алланың дінінде болған адам еш уақытта жаман сөйлемейді, жаман іс жасамайды, бұзықтық жасамайды. Ислам орталығының ашылу салтанатының соңында бабалар рухына Құран бағышталып ас берілді. Мұнан соң төл күресімізге бейім ауыл балалары боз кілемде күш сынасты. Бағымызды асыратын болашақ балуандар он салмақ бойынша өзара мықтыны анықтады. Нағыз ерлік ұлт мүддесіне, халықтың бақытына негізделсе, баянды әрі ғұмырлы болмақ. Яғни спорт жай ғана қызығушылық емес, елінің лайықты кәсіби азаматы болуына зор мүмкіндік. Мұның бәрі төл өнеріміздің кеңінен насихатталуына септігін тигізеді. Елді бірлікке шақыратын осындай берекелі басқосулар мен тәлімі көп шаралар көп болсын. Руханияттың бесігі болған мекен қай кезде де осындай рухани биіктігімен үлгі болуы тиіс. Қайнарлы дәстүрімізден қуат алып, сүннетпен сусында өскен шәкірттерге Алла береке бергей. Ұстаздар мен имамдардың дін жолындағы қызметіне сәттілік тілейміз. Аман саулықта жүздескенше ағайын.